Ал енді жалғастыра берейік. Сөзің айтып отырсыз бағана, бұны енді біз қазақтарда, Қазақстанда түзете алмаймыз. Бұны Алла ғана түзетеді. Иә, Құдай түзетеді. Енді Алла Тағала бір Құранда аят жіберген. Адам өзі түзелмейінше мен оны түземеймін деп. Оны қалай түзетеді? Сондықтан бұл не? Алла қалай түзетеді? Алла ол барып, мысалы, қазір жағдайда біз көбісін айтып, елбіліктен көреміз да. Елбілік бізге шешім шығармады, өйтті, бүйтті деп кәдімгі. Сосын көбісі мына дүние болса болды, бәрі түзетеді. Осылардың бәрі тұрады, сосын бәрі жалған тұрады. Оны қара міне. Әр нәрсенің көлеңкесі болар. Елбіліктен осы халықтың көлеңкесі. Мына біздің ел билеуші Назарбаев ол Алланың көлеңкесі. Алланың көлеңкесі қалай түседі? Сан Алланың көлеңкесі тек қана жақсылық көреміз ғой. Алла егер дейді сендерге дейді, азап берсе дейді, оны дейді, қайтару жоғарма дейді да. Алла қалай мен? Сол бізге, Алла сол ел басшымыз арқылы азап та береді, ел басшымыз арқылы бізге жақсылық та береді. Көрдің бе? Алла егер де қалайтын болса, бірақ секундта жанын алып кету деген да. Тоқтап қалады да бір секунд, жөп беріп қойды. Өзгертемін. Сондықтан неге бұл жерде қоғам дұрыс емес? Біз жерде қазіргіміз ақсақалдарымыз дұрыс емес. Неден бастады? Біз қазіргі замандағы мына кеңес уақытында бізде адамгершілік болды. Кеңес уақытында менің бала кезім, сендер енді жастасыңдар ғой, бала кезімде мына қазіргі тақуалық та болды, тазалық та болды, мындай арам тамақ та аз болды. Шында біздің мен аталарымызды, әжелерімізді көріп өстік. Өте бір сондай коммунист дегеннің өзіне бір жерде ұрлық сияқты немайтын. Коммунист дегенің сен қазір мына имамның иманынан айырылдың олардың. Қазір мына имамдар жүр ғой. Олар арасында ұрлайтын жа, ұрлық жасайтын жа, білдің бе? Керек қой енді, садақадан алады. Ал өзің коммунист кезінде болып, олар бүтін айланан басқаға ешқана жоғалтпайтын да. Осындай тазалық болды. Бірақ Назарбаевтың билігінің кезінде халық ең төмен дәрежеге түсті. Біз дүниені алдық та адамгершілікті тастадық. Осыдан кейін қазіргі енді кезінде алды біз шалдар басқарды бәрін, үлкен кісілер басты. Білім жоқ, оқымаған, бірақ қандай оқыған азаматтардың өзі алдына барып тағзым етіп айтқанымен жүретін болды. Қазіргі кезде біздің шалдарымыз Мұхтар Шахан, Мұхтар Мұхан, Мағауи, анау отырған ақын жазушылар ғой. Осы шалдардың бәрі азды. Бұлар бәрі өздері десін деді да, кешке я ақыл жоқ, я ғылым жоқ. Осылардың бәрі алтын, бәрі алтын, бүкіл ғылымның бәрі сатылды. Қазір медицина болсын, қай саланың үлкендерінің бәрі алтын, ешқайсында енді дұрыс алатын, ішінде арасында бар шығар зендіргендер. Бірақ оны толық баяғы біздің әулиелікті құрған шалдарымызды айтқан жоқ. Осыдан кейін бұл осы кезең тоқтап қалды да, осы көлеңкесі енді артында екінші келе жатқан буын біздерге әсер берді да. Міне, біздің қатарымызда қазір жындылар көп. Бізге әсер берді. Тежеу жоқ. Осындай тежеу болмағаннан кейін, осындай жағдайға түскеннен кейін ақсақал бар ауыл азбайды дейді. Біздің азған себебіміз қазір ақсақалдық жоқ, үлкендік жоқ. Сонан кейін қазір осын бүкіл қазір басқарушылардың үлкендері осындай болғаннан кейін, міне ел билігімізде сондай, бізді имамды үлкендер іздемегеннен кейін осындай біз азап беріп қойып отырды. Бірақ енді қозылар қасқырға шабады дейді. Осындай жағдай келеді деген мінекей үкім келді. Ол не? Мына сендер осы жастар, сендер енді үлгі көрсетесіңдер. Сендерді біз дайындауымыз керек қазір. Бұл ұзақ уақытқа созылады. Қазір енді ана алатын алып болатын қасан кемпірлер деген көшені асып кеткенде, олардың бәрі енді бұл жігіттер оны қайтадан жия алмайсың. Бұл жерде қазір мына жастар, сендер осы онда да мына 40 пен 50 сол екі ортадағыларды түзеп, мінекей осылар арқылы алып шығады мінекей. Дұрыс аға, сосын тәрбиеге байланысты дейді ғой, шыққан бізде ата бабамыз шыққан тегі қандай деп бұрын сұрады. Иә, дұрыс. Менің өзім ойым осы қазір мына балабақшадан білім министрлігінен бастаса екен деп. Енді жайлап түзелсе екен. Енді мына қара, мынау. Соны бір қолға алып, қалай адам жоқ деп. Тегі деген, тегімен осыны дұрыс айтасың. Мен осы тегі жігіттен мен қожалар көп зерттедім да. Біреу мына пәлен қожамын десе, мен соның атымен Алла Тағала бізге берген біріне, қазір мына Құран ілімімен біз жалғану мен үзілген жоқ. Сөйтсем бұл Алланың берген енді ол менің кейінде ана пендеміз ғой, осындай мақтан болды бізде ғана бар деп. Сөйтсе ол Алла Тағала осы біздің топты ғана Құранын жалғап тұрған екен деп, біз қандай қателіктен болсам үзбеген. Құранын жалғап тұрғаннан кейін мен кез келген сұрақты Құраннан сұратып алуға, ақты дайындауға менде Алла Тағала бір не болды, рұқсат мінекей. Осы жерге келгенде де ана жақта аққулардың бәрі тоқтап қалды да, амал жоқ осы жерде нөлден бастап дайындадым ғой. Енді қазір
осының кермет аққым деген өзі, мен сұрасам Алла Тағаладан жауап келеді. Егер мен сұрамай, сол сұрақ өзі сұраса, оған жауап берілмейді. Көрдің ба? Сонда қазір қанша сен аққуы, сен қасиет көріп көріп, сен Алланың өзің дәрежеңе, тақуалыңа бергенін ғана аласың да. Қазір көріп көріп, мен көрдім, мен білдім дейді да. Осы мен деген дауысы көріп та. Әр күн қош айтқанда өзің дәрежесіне ғана білесің. Сен тақуалың қандай болса, имандылығына байланысты. Енді қазір сен көбісіз дейді, өзінде я дәрет жоқ, я дұрысы жоқ. Дәрет болса, я тақуалы жоқ, ішін талаптаған, олар биіктіз дейді та. Осы біріне маған хабарласып атады та, сізбен жолығайын деп едім деп. Мен түсіне қоямын. Сонда ол бірден керемет болып кету керек та. Сол кісі бір бере салатынсың деп. Ондай болмайды. Сен ана өзің мен қанша керемет болғанмен сол ана өзінің дәрежесін деген ақпаратты береді да Құдай. Анау оны артынан айтпайды. Айтамын деп сұраған мен де маған да беріп айтпайды. Мен сұраймын ғой кейде. Алла Тағала айтшы осындай қиналып айтпайды өзінің дәрежесін деген береді да. Енді осынан бұл неге енді бұл қалыпты түзеу үшін айналып келгенде қазір біз арам тамаққа айналып кеттік. Қазір біз айтамыз анау қазір Нақшбанди бүкіл тарихатта айтып отыр. Пәлен уақыттан әулие мынандай деген екен. Пайғамбарымыз мынандай деген екен. Міне осындай осыны орындасақ қана біз болды, біз әулие болып кетеміз дейді. Осының бәрі қателік. Неден пайда болады? Біз заман басқа. Ол заманда, осы замандағыдай жалқау болған жоқ. Біз арам теріміз шықпаған қазір, ана мәшеден түспейміз, неден мен арам теріміз қозғалмаймын. Ана қазір жастарды көрсең, шалбарын отырып, немен тоздырған бәрі бастық не болып жүр да? Олар ал енді кезіндегі ол сол жаңағы уағыз, сол әулие кезінде мал баққан. Әр қайсысы өгізде, әрбір әйел өзінде тамақ істемейтін әйел болмаған, отын жармайтын әйел болмаған, кезек берген, осылардың бәрі бейнет, ауыр бейнет істеген да, бәрін қолдан істеген, ине жіп қостаған, осылардың бәрі өнер ғой. Енді соларға берілген нәрсені біз алып келген кәдімгі дым істемейтін қолын, инін, көтінен, инен түртіп білмейтін әйелге сондай боласың деп, мана киіндіреміз де, сен сондай боласың. Қазір біздің аққулық көйлерінің көбісі арам тамақ. Еңбек етпей, Абай атамыз айтқан ғой, сен ет ауырды еңбек етпей, саған ештеңе қонбайды деген. Сен ана малыңды тазарту керек, малыңды жұмсау керек. Міне осының бәрін, енді малымыздың бәрі арамданып кеткен. Ата-бабаның қожаларының өзі, қазіргі отырсам, ол қожалық деген қашып кеткен, төртінші, біреу бесінші аталарын үзіп кеткен да, жоқ. Міне кезде текті айтып отырсың ғой. Енді олар қожалық қашып кеткеннен кейін, мен қожа мен кереметім боламын деген, Құдай оны қожа алады. Құдайсыз, сен қожада төрде болмайсың. Құдай береді да, сен тегін ажырап тұр ма? Бірақ олардың енді қожа төре осында әулиенің ұрпақтарының бірақ мүмкіндігі бар өз атасына жалғануға өзіне мүмкіндігі зор. Міне сондықтан несі бірінші садақа мінекей. Халықты қазір садақа беруге үйрету керек та, түс көруге үйрету керек, садақа беруге үйрету керек мінекей. Сосын қалай зираттау үйрету керек, осы шариғатына осыны үйрету керек, оны зорлап болса да үйрету керек та мінекей. Міне осы арқылы ғана біз сонда Алла Тағала біздің осындай аз ғана топ енді қазір ол ата жол ғана өзгерте алады. Осы ата жол өз бірігетін болса, осы қағиданы өз ішімізде мысалы сені қазір мен осы бізден үйреніп отырған шәкірттердің өзі саған шынымен дұрыс айтпағанда сен осы жерге мәселеге келіп жатырсың. Егер де соны сен осы жаңа мына жерден үйренгенде осыдан сен бір жыл бұрын деген кезде сен бүгін басқа жаққа деген жетер едің да. Оны үйрету керек мінекей. Осыны мына қасиеттің қысы әуелі айналайын мына аяқты күтуді, әуелі мына етек, мына білек, мына таза тамақ жеу, осылардың бәрін ортаңды түземей, сен қазір барып мен ана қасиетіммен келемін, мен ана керемет боламын деген бәрі әшейін нәрсе бәрі. Дұрыс айтасыз. Осының бәрі әшейін нәрсе болады. Тәртіпте мен сол балабақшадан тәртіп шығамын. Сондықтан несін? Енді онда қандай жағдай бар? Бұл жерде қазір мен айтып отырғаным енді қазір нелер түзе алмайды, қанша дегенмен де олар өтті, жас келді, олар енді қазір жанын көбейтіп үлгере алмайды да. Олар Алла Тағаладан алған өздерінің есімін үлкендерімізден өткен. Мына жетпістер, мысалы біздің елбасымыз қатарлар, қазір ақын жазушылар, бұлардың бәрі кеш қалып болды. Бұлар енді бір ғана не, осы тәубеге келіп, мына ұрпақтарынан кешірім сұрап, мына өзі шамалы маң түзеу керек. Әйтпесе кемпірде, әйелде ол жас емес, ананың бәріне оны қамшымен тазарып, аналық жинаған майларын жағу мүмкін емес. Міне осындай біз қасіретке келдік, бұл өзінше бір топ болып кетеді мінекей. Бірақ енді осыдан кейінгі қазір мына 60-қа біздің қатарымызға келгендер осылардың бәрі өздерін тазартатын болса, өзінің ұрпағын тегін тазартатын болса, әр адам мысалы енді сен осы қалпын тек өзің тегінді ғана тазартып қоймай, сен 10 адамға қуат бере аласың. 10 адамға. Сен сияқты 10 қалкен пайда болады да, соны тақуалық дәреже. Міне бұны біз жаңағы не арқылы емес, бұны
құдай арқылы әттеу керек та. Бірақ ол сен кімге сенің қуатыңды беріп отыр? Сондықтан не? Біздің осы мына айтқан бой көлеңкені өсіру керек, соны тәрбиелеу керек, соны меңгеру керек. Қазіргі міне сол бой өрістің тәрбиесі бірінші. Сол бой өрістің артынан сенде мына тұрған жаңа тұрған аурулардың ертең біреу де қалмайды. Осы 3-4 рет қамшымен өтіс, егер де басқаша өмір бастады. Бірақ тұрып кетуі мүмкін тағы да. Көрдің бе, өйткені бұл кезде Әбіліс араға түседі. Енді осы уақыттан сен Әбіліс қойынша көп аңдыған жоқ, ал сен тазару жолына түстің бе, енді Әбіліс аңдайды. Бірінші сынақ әйеліңнен келеді, балдарыңнан келеді, көршіңнен келеді, ағайын туғаннан келеді. Сен ананы оған тамақ шақырып неге жемейсің дейді. Ал жесең сен оны, сен ауырасың, оны кіргізесің, құсасың болмаса. Бірақ осы мінекей, сосын сен өзің нәпсіңнен келеді. Мен неге осындай бұрын, мен соң қаншам тазартып алып, ағайын туғанға барасыңдар, жемеңдер десең, онда қалай жемей отырамыз дейді да. Міне сондай мал шарт қояды да. Сондықтан осы бес уақыт намазбен неғылған осы керемет осы ордадан қамшы алып, онда қалай жемейтін неғыламыз дейді. Сіз де қайықта шартты қоясыз дейді да. Мен ішінен түсіндім, қойдым, болмайды. Болмайды енді оны. Оны көрсін онды. Міне осындайлар көп та. Бірінші міне нәпсіні тыю. Менің қазіргі бар негізгі не осы сынақ осы болады да. Мен осы тәрбиелім мен. Қазіргі ақпараттың бәрі енді осы ақпараттар тоқтайды. Құранның үні шамалда қалды. Бәрі келіп отыр енді. Енді табынан да қағида бар. Сенің барып жүрген нелерің бәрі өздері сені қандап барып, ой ана зираттасаң керемет боласың, анау солай ғой айтқан. Масқап қайсаң сен бес уақыт намаз оқысаң, бүйтсең, мына хижраның пәлен күні бүйтсең, сонда керемет боласың дейді ғой. Рас қой. Тарихат қаласың біздің тілімізге қол бер, сосын мынандай бір зікір сал, мынаны айтсаң сен керемет боласың дейді ғой. Солай ғой. Сен барған жеріңде бәрі осындай ғой. Ана мен сені осыңа жеткіземін дейді. Дұрыс, дұрыс, бәрі. Бәрі солай, бәрі солай. А керінше, бізде онда басқаша. Мен саған айтқан жоқмын сенді, жеткізем деп. Сен айттың, сен дұрыс емес дедің. Қайта бекер келдің деп мен саған айттым. Сен әлі ерте келгенсің деп. Мен көбісіне қуып жіберемін. Айналайын, сен керегің жоқ деп. Мен ішімге барып, мысалы біздің қолымызда бар, барып біреуге сеніп барып, жұрт халық жинап келуіңге шығарайын деп айтпаймыз. Бізге айтады, келуіңге сізге барайық десе, жоқ, бара алмайсың деймін. Себебі неге? Міне, ол Құдайдың қалауымен жүру деген сол да. Құдайдың қалауы. Біз ешкімді түземдеп айтпаймыз. Өзі келген адамның өзіне шарт қоямыз. Мынаны істесең түзелесің, болмаса түзелмейсің мінекей. Оны Құдай түзейді. Өз өйткені Құдаймен екі ортада байланысың керек. Міне, тура жол деген, мына ата дәстүр деген сол, біздің әулиебиелеріміз ел аралап біреуді түземіз деген дүние өтпеген. Үйрену үшін сол әулиенің алдына барған. Батал үшін сол әулиенің алдына. Батал үшін деймін. Бізге де сондай. Маған да мен де ешкімнің алдына бармаймын. Не керек бар? Мен елбасының алдына да бармаймын. Керек жоқ. Өйткені өзінің ол керек қызметін атқарып отыр, халыққа керекті адам. Бірақ мен маған керек жоқ. Оны мен не аламын, не деп аламын? Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз оның бәрін. Енді мына қазақ халқын көріп отырып, мынанша қаншама адасып отыр, қаншама шатасып отыр, неше түрлі нәрселер болып отыр. Соған енді адамның осындай нәрселер болғаннан кейін, осындай қасиет болғаннан кейін неге бір үкіметке барып осындай бір нәрсені аштырып тұратыр үкіметке деп қап-қап не жіберіп жатқандар бар. Қап-қап кәдімгі хат жіберіп неше түрлі бар, хат жазып жатыр, осындаймен жер аралап жүріп көрдім ғой. Енді мен енді бармаймын дегенмен де маған шақырады пәлен жерге, бірақ шақырған жерін Атырау шақырды, басқа шақырды, қарасаң олардың жағдайы, мен олармен бармаймын да. Мен өзім шартымды қойдым, мен тамағым мынандай болады, мынандай болады, мынандай үй болу керек, оны қолымдан келмесе онда мен бармаймын деп. Өздері келім десе, мен оған тағы біздің ары қарай ұстайтын болсаң соны. Енді бұл енді екінші жаңағыдай неге деген ол бәрі түзелмейді. Себебі неге? Оларда иман жоқ. Қарап отырсаң бүкіл жаңа парламентте отырып орамалға тыйым салып заң шығарды. Яғни олар иманнан қорқып отыр ғой. Иманды болудан қорқып отыр, тазалықтан қорқып, сөйтіп заң шығарып отыр да. Енді өзі бас киімінен қорыққан адамды сен саның аққа ел түзетіп қалай заң шығарып қой деп қайтасың? Мысалы бөрік киюге біздің елбасымыз қорқады. Біреу жауып тұмшаланып жүрсе ана дін басына дейін қорқады. Анау неге жамылып кетті дейді, оған террорист шығады деп. Террорист өзінің ішінде тұр да анау. Террорист сол мына біздің анау дін басшыларының ішінде тұр, біздің ана ел басшыларының ішінде тұр, террорист солардың ішінде тұр. Сондықтан олардан неге бұлардан бір ақ жағдайы бар да. Бұл жерде біз мынау жаңағы азшылық көпшілікке бағынады дейді. Ол деген аз ғана топ ел билеуші. Көп болса 11 мың 12 мың шығар.
мейлі 100 мың шығар мейлі. Бірақ халықтың өзі ертең мына иманға осыған мұқтажы халық болса, өз ішімізден біз өзімізді түзете бастасақ, біздің тілегімізді Алла Тағала қабыл қылады, оларға қыспақ салады, дүние мүліктерін шашқызады, басын тауға да тоғызға ұрғызады, ия болмаса бесо деген орын тастап қашады, ия болмаса осы біздердің алдымызға келіп сұрайды, біз не істейік деп, соған келдіреді да. Бірақ біз оған ата жол дайын емеспіз да, біз өзімізде тұр, бізде құды прокурорлар бәрі дұрыс деді. Себебі неге? Басынан біз бүлдірдік та. Бастан Алланың берген нұрын мазақ қылдық. Соны бүгін анау келіп енді қазір айналып келгенде ағылды. Енді мына арал деген тағы қанша 15-16 адам жүрек ашып жатыр дейді да. Жүрек ашу деген ғылыммен байланысты. Ағылға ғана ғылымды берген. Соны мен сұрадым ғой. Енді Алла Тағаланы көрсет, мені зерттен жазуым керек деп. Соны сөйтсе, бала сол ағылдың өткен дүниелерінен мен де есіктерінен өтіп көрдім, соны жалғыз жүріп зираттадым, көрдім, соны бір күн айтты маған, қара қолыңа деді да. Бүйтіп алақанын қарап барсам, ар жағынан кәдімгі жәннат үйлері көріп тұр да. Сонда алақаным арқылы жәннаттан нұр көреді екен ғой. Сонда барып түсіндім, мынандай екен. Енді де сонан кейін маған тапсырған, ешкіммен ана қолың абай бол дейді да. Енді мен қазір амандасып алайын деп бүйтіп жүремін ылғи, бір шолақ адам сияқты жеңім сынам да. Мешітке барып біреу амандасып байқамай қолып қойсаң қолын сырқырай бастайды анау, қолында тұрған қара қалып тұр оны. Міне осы бұның бәрі не, сонда мен қазір сонда ауылдың сол келген дәрежесіне әлі жете алмай келе жатырмын. Қана қарапайым қазақтың баласына жетті ғой, иманды болсын. Енді солардың соның дәрежесіне жетіп тұрған менен 5 есе төмен тұрғандар жүрек ашып жүр да. Бұл темекісін бұрқыратып жүріп бұны кәдімгі шалбарып келе жүрек ашып жүр. Солардың бәрі шынынан енді соларды мен келді осында, талай келді, кел Құранға тұр десем қашады. Іштерің бәрі боқ айналады, мүшелерге келіп кәдімгі етегін жауып жатыр. Солардың бәрі қалталдап жатыр ғой. Бұл жерде не керек? Бұл жерден қазір ел биліктен бүкіл мына деген бізге көмек жәрдем керек, мына арсыздыққа тыйым керек та мінекей. Зират міне осы ғана керек. Мен сендер былай істей былай істейін, оның бәрі ақылдар оған жетпейді бәрі. Назарбаевтың да ақылы жетпейді оған. Оған анау отырған дінісі бәрі ол бәрі жоқ, оның ақылдары жетпейді. Бұның мен құдайдың ақылы керек та. Ал бірақ құдай оларға ақыл бермейді. Құдай кімге береді ақыл? Құдай саған береді. Құдай осы төменде отырғанда береді. Құдай жерінде керей кепшікке береді ақылды. Сендер ақылды болыңдарса, сол кезде оларды үземді. Сондықтан қазір бізге бір ақ нәрсе керек, мына тыйым салған біздің әуел әмбиелердің бастарын білдірмеу керек. Оған мына ата жол мінекей ұсыныс қою керек. Сондықтан бірақ оны да істемейді. Себебі неге? Оны істемейтін қазір шындық нұр жабық тұр. Шындықты келтіретін аққусын қалардың бәрі маңдай көзі жабық, жүректері жабық, бәрі келді теріс өтірік батаны кәдімгі неден беріп жатыр. Егер де олар соның бәрі ашылып шындық көзі не болатын болса, шындық түскен сайын бұны біз жариялап отырсақ, оны алсақ міндетті түрде мінекей. Бір тағы да сұңқар аққулардан көретін бір нәрсе, көбісі мен айтамын да, ойлаймын да, қазір сұңқарға, аққуға, емшіге, бақсыға, имандыға барған адам, ем қабылдаған адамдарға бірінші киімін дұрыстасын, бас киімін дұрыстасын и намазға деп айтсын деймін, талап қойсын деймін да. Ал сол талапты қоймайды да, өздері де көрсін. Жоқ, енді ол өзінде жоқ тапты қайдан ғой. Сондықтан ауыл өзінде бұған өзі қашатын себебі сор, айналып қашып о ана тоқ бөлімге жоламаңдар өйтіп атын деген солардың бәрі мен ішінен күлемін деп ойлаймын. Себебі неге? Қазіргі мынау сенен шығып жатқан нәрселер, осы қуаттар, оның бәрін мен меңгере алмаймын. Сенің шығып жатыр қазір, өзің білмейсің. Иіс, неше түрлі қуаттар қалып жатыр аналар. Осы үш жерде қалу керек. Сондықтан сен садақыңмен оны бекітіп кетесің, тастап кетесің осы жерге. Осы жерге қалды ма? Енді оның бәрін енді мен зікірменен не қылмаймын деген оны әруақтарыңызды бір уақыттарда біреу жамандайды анау ақтөбеден бір. Ой, ол тоқ берген деген анау дейді. Зу етіп соған өзіне барып кіріп кетті. Міне сонда Яссауи бабамыз айтқан, кім сені жамандаса көңілді бол деп. Мен сайда қуанамын. Алла Тағаланың бұл да берген маған нығмет екен ғой деп. Жұрт мені көп жамандайды, анау сайттарда тіптен боқтайды. Мен қуанамын сендердің ауруларыңды, жақсы болды дедім, жеңілдететін болды. Өйткені оның бәрі менге мүмкін емес қой, Құдай ғана емдейді. Бір жерде әр адам өзі тазару керек, сол дәрежеге жету керек. Мен емшімін дегенді Құдай емдейді. Оны аруақтар арқылы қуат береді. Бұл жерде біз неге? Біз сол артына оптика, яғни айтқанда көз көдіріпті себепшіміз. Тағы бір сұрағым бар аға. Енді біз енді иманымыз бар адамға, енді білім, ғылым кішкене болса да бар адамға, енді өзінің жанұясын, өзінің бала шағасын, қазақ елімізді, мұсылманды жәннатқа сүйреу парыз дейді. Иә. Соны қалай түсінуге болады? Қазіргі сіз егер шығып, бәрімізді үйретіп, былай шығып, мына
телевидениеге шығып, мына болып бәрін сөйлесе қалай болады? Ол болмайды ғой. Оның бәрі кірмейді, өткені мына адам өзінде жүрегінде бар нәрсені ғана түсінеді де, жүрегінде жоқ нәрсені түсінбейді. Соның кезінде мына ағылдың кезінде ағылдың бөрі Алла Тағаланың келген мына бұлай жерге бидай шашады ғой, сондай имандылығы бидай сондай мен байланысты. Бір ағылдың осы жүрек ашу мұқжасымен бірге жердің бетіне осы қазақ жерінде бидай шашып жіберді. Иман, бидай деген иман енді. Сонымен соны Инжілде айтқан. Бір кісі деген жерге неге не шашты деген, дән септі деген де, бидай шашты деген. Сол бидай дейді, бір дәндер дейді, жолдың бойына түсті дейді, жолға дейді. Сөйтті оның қол құстар шоқып алып кетті дейді. Екінші бірі өлер дейді, тастақ жерге түсті дейді, ол дұрыс өнім бермеді дейді да. Бірі қалды дейді. Үшінші бірі өлер бір неге анау бұлғанған арам шөпті жерге түсті дейді да, ол арам шөптерін қоса өсті, ана бидай өсімеді, арам шөп оны жақ қойды дейді. Ең төртінші бірі бір жақсы жерге түсті, ол өнім беріп дейді. Сонан дейді үлкен мына 70 қаптан осындай 100 қаптан өнім алды дейді да. Сосын енді шәкірттер айтқан ғой, сіз не айтып кеттіңіз деген ғой. Сонда айтқан ғой, мына сендер бақыттысыңдар деген да, ана шәкірттер айтқан. Сендер бақыттысыңдар деген. Өйткені бұның сендер шешімін білесіңдер деген да. Менен сұрап отырсыңдар. Анау нелер олар соларға болады, өйткені олар бұны түсінуге болмайды деген да. Қарапайым халық бұны түсінуге болмайды деген. Өйткені онда жүрегінде қарсылық қояды да. Ең деген анау жерге бидай шашқан ол Құдай деген. Рабымыз деген. Сол енді дейді анау жолдың бойындағы ұлда шашылған бидай дейді, ол енді дейді мына көше кезгендерге дейді. Көше кезгендер жүрегі не қуан кәні ол не кәні ол үнемі асық іштеңі жоқ сондай адамдар дейді. Оны дейді оны құс жеп кетті дейді. Келді оны кәні ол жынге балып кетті дейді да оның ана қуатты. Иман ғой өзі бір ғылымның. Екінші дейді ана тастап жерге түскендер ол дейді жүрегі қатып қалған тастап қалғандар дейді. Одан өнім бере алмады дейді. Үшінші дейді анау арам шөбінің несінің ана денесі қалай осылай жүргендер ғой жалаңаш жүретін еді. Оларға да түсті, бірақ оларда анау өзінің келінші анау арам иісі сасық иісі қосылмай алды анау өнім бере алмады дейді да бидай. Жеті сабақ ол жеті жан болып әрқайсында жүзден дән беріп ол иман дәні ғой жеті шәкіраға өні керек қой енді. Енді де жақсы жұмсағансың ғой одан да таза тақуа адамдарға келді да ол енді өнім берді иман берді. Осында міне дәл осындай жағдай қазақ халқында болды да. Ауылдың кезінде сөйтіп Алла Тағала шашты да мына аққу сұңқарларға сол нұрды берді. Солардың көбісі біреуі тастап болды, біреуі дүниеге айналдырды, біреуі жолдың бойында кәнді тастап кетті. Осындай жағдайменен қазір мінекей енді екінші кезең келіп тұр. Алла Тағала осындай сынақпенен тағы да бізге нұр беремін деген хабар келді. Оны бірақ нұр береді кім арқылы береді? Тағы да айналып келгенде осы Құранның жеті үніне жалғану керек. Сен аққу сұңқарларға қайтадан дайындап жатырмыз да. Бізге қазіргі жағдайда сендердің осындай көмектерің біз осыны өзіміз арамыз оқып бұны халықтың түсінбейді бәрі керек жоқ көбісі бір теріс қарайды бұл не айтып жүр деп та осы сенімен осындай сұхбат арқылы мына жұртқа осы біздің аққу сұңқарларымыз жаңағы сөйтіп жүргендер өздерінше тәкәббар жұртты керемет қыламын деп жүрген солар естіп тыңдасын деп сондай мен бір арманым еді да кітап жазғанмен оны оқымайды дала-дағылы мен де көп қарап жүрмін интернетте қарайсың көбісі ой түркістан аняқ-мияқ десең бәрі ой бизнеске болған ақшаға болған не болған дейді неше түрлі мен өзім достарымнан сұрап көремін әулілерім бар медет сұрау керек деймін бірінші алла екінші медет екінші әулілер деп олар алла тағаланың әскері олар өмір бақи өлмейді әулілер ешқашан өлген емес тірі деп пайғамбарлар да өлген емес тірі деп соны айтсаң ой сендер шірік келтіресіңдер бүйтесіңдер дейді содан кейін жүр барайық десең ана сұңқарлар не кімдер нелер аққулар алады да ставка қояды мынанша ақша мынанша ақша дейді содан кейін көбісі жағдайы болмайды да бара алмай қалады арасында бар мен көрдім бәріне оны шөп салмаймыз ғой бәріміз де қателесеміз пенде болғаннан кейін арасында тақуа жақсы кісілер имандықтар бар олар қиналып жүр да қиыншылықпен тартып осы үйретіп олар арасында енді бәріне жаппай бар солар бірақ қазір қиналып жүр де именно сізге келіп осындай осындайлар не алуға да болады жоқ ашуға да болады маған келудің қажеті жоқ мен тіптен оны қаламаймын да мен тіптен өзім анау әйелім бәйбішемді қалап жүрген жоқпын да іздеп барғанмен қабылдамайды сені көтерсе емес дейді мен айтамын сен ал енді
оқып оған уақыт жоқ немереден. Енді олардың келгенін, ол енді қазір бізде бірлік деген болады, бағаны емес. Қазір ашылып атыр, әр жерден зеніп атыр, ақын соң. Міне солар бір-біріне қосылу керек та. Сосын шақыру керек, сол кезде оларға мен керінше, мен оларға мен баруым керек. Олардың бәрі маған келуін қажет жоқ. Мен өзім баруым керек. Мен Алланың соны жеткізуші құлымын ғой, екорда тұрмын ғой. Мен ол жаңағы пір болып жұртқан не болмаймын, отырып алып. Маған келіп, мен қолыңды бер деп. Мен келінше соларға қолымды берейін де. А, сендер жиналдыңдар ғой деп. Мен соған қызмет жасайын, үйретейін, көрсетейін. Солардың арасына шықсын. Сосын мен өзімнен де бір биік бір оншақ тоқ көрген шығарсам, арманым жоқ болар еді. Мен соларға қарап ырза боларым да, солар осыны халыққа көрсетсін де соны. Өйткені қазір көп нәрсені Алла Тағала бізге көрсетті, білдірді шындығын. Бірақ оның бәрін көрсетуге мүмкіндік жоқ. Мысалы, жерді тоқтатуға болады, ананы істеу керек, осылардың бәрін хикметтерін көрсет, бұның бәрі құлшылық деген бәрі хикметпен байланысты ғой. Енді кім біледі саған қандай Алла Тағала нәсіп береді? Мысалы, небір ертең осы тазарып, егерде осы меңгеріп кететін болсам, мүмкін айтады, енді ана қалкенге алда батаңды бер, мынандай ана осындай хикметтің кілтін саған беремін деуі мүмкін. Міне осы сол ғой. Ақыл да сондай болды кезінде. Енді бір жерде қазір бір ғана ақыл болатын болса, қазір жеті ақыл дайындау керек. Міне еркек, жеті еркек дайын. Біз әлемге осымен шығуымыз керек. Енді қазір мына уақытымызда қысқартып отырмасақ, әулен билеріміз біздің ата-бабаларымыз енді осы тақырыпты енді таудан мысалы тұрады, осы тақырыпты енді біз бөлек деп бір тағы көрейік.